Желден жүйрік көліктер. Ақылық. Міне, бәрі дайын. Бір қамал алдарыңда тұр. Міне. О, мәссаған. Мұның бәрін бір өзің тұрғызды дегенге сенбеймін. Рахмет саған. Бұны тұрғызуға қаншама уақытым кетті. Бір өзіме оңай болған жоқ. Өте әдемі. Банги? Ау, алақай, банан қосылған коктейлі. Мен оны қатты жақсы көрем. Бұдан асқан ештеңе жоқ. Яху! О, мәссаған. Фара қандай керемет болыпты. Нағыз құрылысшы екенсің ғой өзің. Қамал әдемі болды. Бірақ күте тұр, мен мұны бояйым. Сонда қазіргіден де әдемірек болады. Иә, әзір мұны қоя тұр. Ертеңгі жарысқа дайындалу үшін бір-екі айналым жасауымыз керек. Кеттік! Алақай, врың-врың! Кеттік! Ей, тоқтаңдар! Мен коктейлімді ішіп алайын. Тоқтаңдар! Яху! Спанки, маған жол бер. Қазір берем. Мұның не, Банги? Кешіріңіз. Мүмкін Бангидің ықылығын қойдыруымыз керек шығар. Қалай ойлайсыңдар? Қойшы, сәлден соң өзі-ақ басылып қалады. Сәл күте тұр. Ал біз жарысқа дайындалайық. Сол дұрыс болады. Өздігінен басылмайтын шығар. Банги, жолдан қаш, былай тұр. Болыңдар, оны орнына қоюымыз керек. Кеттік. Мәссаған, ол алаңға қарай домалап барады. Тезірек. Әйтеуір ешкім зардап шеккен жоқ. Бұдан да зорғысы болуы мүмкін еді. Мұңайма, біз қалпына келтіруге көмектесеміз. Әрине, көмектесеміз. Мені кешіріңдер. Оны қайта салуға көп уақыт керек. Оралуымыз керек. Жаттығу әлі аяқталған жоқ. Бір айналымды жүріп өткенде жоқпыз ғой. Жаттығуды қоя тұр. Бангидің ықылығын тоқтатуымыз керек. Ең маңыздысы сол. Сен жарыс бәрінен де маңызды деуші едің ғой, қалай сонда? Жоқ, дос, одан да маңызды. О, Бангидің ықылығына мән бермеуге болады деп ойладым, бірақ қателеспін. Бұл ықылық Бангиге бәле болды, басқаларға да кедергі келтіріп жатыр. Мәселен, Фараға, сондықтан алдымен соған көмектесейік. Қанекей, бәріміз бірге жабылып көмектесейік. Иә, Спиди, дұрыс айтасың. Дұрыс, көмектесуіміз керек. Иә, өтінем. Мына ықылық мені әбден мезі қылды. Көмектесіңдер. Ой, көмектесші. Сонымен, неден бастаймыз? О, кімнен кеңес сұрауға болатын білем. Кеттік. Ол қайда? Күттіріп қойғаныма ренжімеңдер. Тәтті нанды қайта алып келуіме тура келді. Алдындағы ісім үшін кешірім өтінем. Түк өтпейді, әдейі істеген жоқсың ғой. Сонымен ықылығым басылсын десең, алдымен су іш. Міне, Банги, су мында, ішіп ал. Қанекей. Судың пайдасы тиген жоқ. Мен қатты уайымдай бастадым. Айтпақшы, суды көбірек ішсем, ықылығым қояды. Бұл ойың дұрыс емес сияқты. Дұрыс, қазір басылады. Өзің көресің. Қане суды қосыңдар. Қане, қане. Жақсы. Жетер, тоқтатыңдар. Қанекей, қазір. Ықылығы басылған сияқты. О, жоқ. Мұның пайдасы болмады. Банги апатқа ұшырауы мүмкін. Оны тезірек ұстап алайық. Кеттік, достар. Абайла! Кешір! Кешірім өтінем! Кешіріңдер! Кешіріңдер! Мұның пайдасы болмаған сияқты. Бізге басқа жоспар керек. Тез арада. Ойланайықшы. О, мен таптым. Ықылығын қойдыру үшін оны қорқытуымыз керек. Жақсылап тұрып. Қане көрейік. Кеттік. Дырың, дырың. Сендер мына костюмдермен мені қорқытпақшы болдыңдар ма? Өте күлкілі. Күлкілісін ай. Өте күлкілі. Күлкімді тия алмай жатырмын. Байқауымша, бұл жолы да көмектескен жоқ. Көмегі тиген шығар. Не дейсің? Қандай күлкілі. Ол бізге күліп жатыр. Иә, бірақ ықылығы басылған. Мен қатты күлгеннен кейін ықылығым басылып қалған сияқты. Дегенмен жоспарың жүзеге асты, Спиди. Иә, бірақ жоспарлағанымыздай болған жоқ. Болмады. Рахмет. Бұл ықылықтан өзім құтыла алмас едім. Рахмет. Білесіңдер ме, бүгін жаттығуға үлгереміз. Рас па? Ендеше не қып тұрмыз? Қанекей, дырың, дырың, алға, кеттік. Кеттік. Бүгін қызық күн. Тіпті сәл қорқынышты болды. Бұдан сабақ алған боларсыңдар. Достардан ешқашан теріс айналуға болмайды. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылды.